Кеше актер, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық драма театрдың директоры Сансызбай Бекболатов дүниеден өтті. Өнер иесі облыстық қара шаңыраққа 2012 жылдан бері басшылық еткен. Сансызбай Бекболатов Қараған театрында шығармашылық жолын 1977 жылы бастаған. Актер, режиссер болды, және кейіннен шығармашылық ұжымды басқарды. Қоғамдық жұмыстармен белсенді айналысып, жас ұрпақты тәрбиелеуге сүбелі үлесін қосты. Оның басшылығымен театр ұжымы Ресей, Түркия және Сербиядағы фестивальдерде табысты өнер көрсеткен. Кәсіби ұйымдастырушы мен басшының еңбегі Қазақстан Республикасы Мәдениет және Ақпарат министрлігінің құрмет грамотасымен марапатталды.